Енді жақсы миссия менікі, тойдан кешігіп келгенде жақсы екен, және подарка берген жақсы ғой кезде. Қазақ интернетіндегі сіңірген еңбегі үшін бұл өте орынды. Мен жаңағы кім мені біледі, береді ғой жаңағы статуэтка. Сондай бергенде, Оскар бергенде өте орынды. Осы шынымен де өз үлесін көп қосқан, мен де бір жағынан ұстазым деп айта аламын. Көп кезекте сұрап тұрамыз ойын. Аршат Оразов. Құрметпен құрмет етеміз. Дәл сондай қазақ интернетіндегі сіңірген еңбегі үшін енді көп жігіттерге беруге болады әрине. Мен осы жердегі өзім 10 шақтысын көріп отырмын, қыздардан 15 шақтысын. Сонымен жеңіс болды ма, бірақ сыйлық екеу, сол себептен екінші сыйлық Ербол Серікбай. Қол шапалақ. Сыйлықты алып қана қоймай, өз ойын айтады ғой деп ойлаймын. Ол дәл осындай жеңіске қалай жеткені туралы. Ал барлықтарыңызға сәттілік тілеймін. Жаңа жыл жақсылығымен келсін, үлкен жетістікке жете берейік барлық салаларда. Оның ішіндегі осы интернет арқылы байланыстырайық. Бейресми жақсы мүмкіншілік. Мен енді біраз араларыңызда отқандар маған да сұрақтар қойып жатады. Енді министрлікке енді барған кезде үлгермей қалдым, кейбір сұрақтарға жауап берген шамалы үйренісіп қалдық. Мынау сұрақ ұсыныстарыңыз болса, жауап беруге дайынбыз. Мынау берік